Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біз бүгін жаңа тарауды бастап отырмыз. Үшбұрыштарды шешу тарауы. Осы тарауда біз бірнеше маңызды теоремалармен танысатын боламыз. Соның біріншісі синустар теоремасы. Біздің бүгінгі сабағымызда осы синустар теоремасымен танысатын боласыздар және оны дәлелдейміз. Осы теореманы қолданып бірнеше есептер шығарамыз. Теорема: үшбұрыштың қабырғалары оларға қарсы жатқан бұрыштардың синустарына пропорционал болады. Осы теореманы синустар теоремасы деп атайды. Үшбұрыштың қабырғалары оларға қарсы жатқан бұрыштардың синустарына пропорционал болады. Мына жерде мысалы А қабырғасы, Б қабырғасы деген сөз. Оған қарсы жатқан бұрышы А, А-ның синус А-ға қатынасы тең, В-ның оған қарсы жатқан бұрышы Б, синус Б-ға қатынасы тең, С-ның синус С-ға қатынасы. Енді осы теореманы дәлелдейік. Бұл жерде біз үшбұрыштың екі қабырғасы және арасындағы бұрышы берілген кездегі ауданын табу формулаларын қолданамыз. Үшбұрыштың ауданын қолданамыз. Мына жердегі үшбұрыштың асы қабырғасы мен асы қабырғасы мен бұсы қабырғасы берілген және арасында бұрыш берілген болса, ауданын қалай табамыз? 2-1 А көбейтілген Б көбейтілген синус С болады. Ал бұл бұрышы және бұсы АБ қабырғалар берілген кезде 2-1 Асы көбейтілген синус Б болады. Егер Б Асы және АБ қабырғалар берілген, оның арасындағы А бұрыш берілген болса, онда аудан 2-1 Б С көбейтілген синус А болады. Яғни бұлай жазаламыз. Жаңа айтқаным мына жерде жазылды. 2-1 А синус С, 2-1 Б синус А, 2-1 Асы синус Б. Енді осы үшеуінің қайсысы формуламен жазсақ та үшеуінің ауданы бірдей сан шығу керек. Олай болса қос-қостан теңестірейік боларды. Бұл жерде қайтеміз. 2-1 А Б синус С-ны 2-1 Б синус А-ға теңестірейік. 2-1 Б синус А-ны 2-1 А синус Б-ға теңестірейік. Осы кезде қайтеді. Мына жерде 2-1 мен 2-1 қысқарады. Және Б мен Б қысқарады. Мына теңдікте 2-1 мен 2-1 қысқарады. Және С қысқарып кетеді мына жерде. Сонда аржағында қалады. Мынандай теңдіктіне А синус С тең С синус А және мына жақта қалады Б синус А тең А синус Б. Бұдан мынандай пропорция құруымызға болады. Жаңағы шеткі мүшелердің көбейтіндісі ортаңғы мүшесінің көбейтіндісіне тең деген сияқты аламыз. Осыдан біз А-ның синус А-ға қатынасы тең С-ның синус Б-ға қатынасы деп жазуымызға болады. Екіншісінен А-ның синус А-ға қатынасы тең Б-ның синус Б-ға қатынасы. Енді мына екеуінен мынандай теңдік жазуға болады. А-ның синус А-ға қатынасы тең Б-ның синус Б-ға қатынасы тең С-ның синус С-ға қатынасы. Бізде теорема дәлелденді. Енді осы теоремадан шығатын биссектрисаның негізгі қасиетін осы теорема арқылы дәлелдейік. Биссектрисаның негізгі қасиеті бар. Үшбұрыштың биссектрисасының. Үшбұрыштың бұрышының биссектрисасы осы бұрышқа қарсы жатқан қабырғаны оған іргелес жатқан қабырғаларына пропорционал бөліктерге бөледі дейді. Мына жерде
СП дегеніміз биссектриса. Биссектриса АБ қабырғасын М және N бөліктерге бөлген. Мынау кесінділердің ұзындығы БП мен ПА кесіндісінің ұзындығы. Олай болса, жаңа теореманың тұжырымы не дейді? Осы кесінділер жаңағы қабырғаларына пропорционал бөліктерге бөледі дейді, осы кесінділерді айтып отыр. Сонда М-нің N-ге қатынасы тең А-ның Б-ға қатынасына. Енді осы теореманы да дәлелдеп көрейік. Енді синустар теоремасын жазайық. Үш бұрыш Б СП-дан жазатын болсақ, мына бұрышты альфа деп қояйық. Мына бұрышты альфа дейік. Мына бұрышты бетта деп қояйын. Сол кезде мына жағындағы бұрышы 180 градус азайту бетта болады. Енді синустар теоремасын жазайын. БС-ның дегеніміз А ғой. А-ның қарсы жатқан бұрыш қайсы? Синус беттаға қатынасы. Синус беттаға қатынасы тең. БП-ның дегеніміз М. М-нің синус альфаға қатынасына тең. Осылай жазуға болады, жаңа синустар теорема. Енді келесі үш бұрыштан. Үш бұрыш СПА. Осыдан енді А-сының қарсы жатқан бұрышының синусына қатынасы. А-сы дегеніміз Б. Синус 180 градус азайту бетта болады. Тең. АП-ның синус альфаға қатынасы. АП дегеніміз N. N-нің синус альфаға қатынасы. Енді осыдан мына жағында бірінші теңдіктен синус альфаны тауып алайық. Пропорция бойынша синус альфа тең болады. М көбейтілген синус бетта бөлу А-ға болады. Содан кейін мынандай нәрсені ескеруіміз керек. Синус 180 градус азайту беттамыз біздің тең синус беттаға. Енді мына теңдікте синустың жазатын болсақ, екінші теңдіктен Б бөлінген синус бетта болады. Тең N бөлу синус альфаның орнына анан жазамыз. N көбейту деп алым бөлімін ауыстырып жасайын. А бөлінген М көбейту синус бетта. Бұдан екі жағынан енді синус бетта мен синус бетта қысқарады. В тең N көбейту А бөлу М дейді. Біз енді бұнадан В бөлу А тең N бөлу М деп жазыламыз. Немесе екеуін алым бөлімін ауыстыруға болады. А-ның Б-ға қатынасы тең М-нің N-ге қатынасы. Теорема дәлелденді. Бұл өте есептер шығарған кезде көп қолданылатын маңызды теорема. Мына жерде БП-ның ПА-ға қатынасы БС-ның А-сыға қатынасына тең болып тұр. Жақсы. Енді осыларды қолданып есеп шығарайық. Оқулықтағы екінші есеп. А бұсы үш бұрышында бұсы тең 5, бұрыш А тең 30 градус, бұрыш Б тең 105 градус болса, А қабырғасын табыңдар дейді. Бұны сызайғанда бұрыш бұл доғал бұрыш екен. Бұл бұрышын кішкене бұлай үлкендеу қылып сызайын. Мынау 105 градус. Бұрыш А 30 градус. Бұсы 5-ке тең дейді. Енді біз А-бұны табуымыз керек. А-бұны табу үшін А-бұға қарсы жатқан бұрышты табайық. С бұрышы, үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градус деген теореманы қолданамыз. 180 азайту 105 градус қосылған 30 градус тең
135-ті азайтсақ 45 градус. Енді синустар теоремасын жазайық. Біз А-бұны тапқалы отырмыз. Бізге боссы белгілі берілген. А-бұның қарсы жатқан бұрышының синусы тең босының қарсы жатқан бұрышының синусы синус А. Енді орнына қояйық. А-бұ белгісіз, табуға тиіспіз. Синус С дегеніміз 45 градус. Тең боссы 5-ке тең, синус А 30 градусқа тең. Енді осыдан А-бұ тең болады. 5 бөлінген синус деген 2-ден 1-ге тең. Көбейту 2-ден түбір асты 2. Тең. Мына 10 болып кетеді былай қарай. 10 түбір асты 2 бөлу 2 тең. 5 түбір асты 2-ге тең екен. А-бұ жауабы. А-бұ тең 5 түбір асты 2. Келесі есеп. А-бұсы 3 бұрышында А-сының бысыға қатынасын және А-бұның бысыға қатынасын табыңдар дейді. Мына А-сының бысыға қатынасын табу керек. Әсінде А-бұның бысыға қатынасын табайық. Енді 3 бұрышты сызайық. 45, 30, 70, доғал бұрыш 3 бұрыш екен. Мынау 30 градус болсын, мұнда 45 градус. А, Б, С. А-сы мен Б-сы. А-сы, Б-сы. Үшінші бұрышын таппай қоюға болады. А-сының синус бұға қатынасы, А-сыға қарсы жатқан бұрыш Б бұрыш. Б-сының синус А-ға қатынасы. Одан қалай жазуға болады? А-сының Б-сыға қатынасы синус Б-ның синус А-ға қатынасы деп жазуға болады. Тең синус 45 градус бөлу синус 30 градус. Синус 45 градуста 2-ден түбір асты 2. 30 градуста 2-ден 1. Тең 2-ден түбір асты 2. Көбейту. А-сының Б-сыға қатынасы. Б-сының синус А-ға қатынасы бәрі дұрыс қой. А-сының Б-сыға қатынасы синус Б-ның синус А-ға қатынасы. 2-ден түбір асты 2 бөлу 2-ден 1 мынау 1-ден 2 болады. Тең түбір асты 2. Енді екіншісінде бұрыш А 120 градус. Бұрыш Б 30 градус. С. Бізге табу керек А-бұның Б-сыға қатынасы. А-бұның Б-сыға қатынасы. А-бұның қарсы жатқан бұрышы С. Бұл жерде С бұрышын табуымыз керек. 180 градустан азайтамыз. Градус қосылған 30 градус. Тең 30 градус екен, тең бөліш бұрыш екен. Енді қатынас жазайық. А-бұның Б-сыға қатынасы дегенде А-бұның қарсы жатқан бұрыш синус С-ға қатынасы тең Б-сының қарсы жатқан бұрыш А синус А-ға қатынасы. Бұл А-бұның Б-сыға қатынасы тең синус С-ның синус А-ға қатынасына тең. Тең синус С дегеніміз 30 градус. Синус А дегеніміз синус 120 градус. Тең синус 30 градус бөлінген синус 90 градус қосылған 30 градус деген. Біз бұл формулаларды бұрын білеміз. Бұл косинус 30 градусқа тең. Мынау синус 30 градус. Тең болады. Екеуінің қатынасы тангенс 30 градус болады. Тангенс 30 градуста тең
1 бөлінген тура 3 немесе 3-тен тура 3-ке тең. Келесі есеп. Абысы 3 бұрышында абы тең 1, асы мен бұсы тең 2 дейді. Абы тең 1, асы мен бұсы 2-ге тең дейді. 2-ге тең. Үшбұрыштың ады биссектрисасы, оның бұсы қабырғасын бөлетін кесінділерді табыңдар дейді. Біз мына кесінділердің біреуіне x деп алайық, бұны x дейік, онда мынау 2 азайту x болады. Жаңағы өткен теорема бойынша дб-ның дс-ға қатынасы тең, дб-ға іргелі шыққан қабырға аб-ның ас-ға қатынасына. Енді орнына қоямыз. дб дегеніміз x, дс 2 азайту x тең, аб дегеніміз 1, асы дегеніміз 2. Енді бұлай көбейтеміз. Пропорцияның негізгі қасиеті бойынша ортаңғы мүшелерін көбейтейік. 2x тең, 2 азайту x-ті 1-ге көбейтеміз. Сонда 2x тең болады, 2 азайту x, 3x тең 2. x тең 2-ні 3-ке бөлеміз, 3-тен 2. Бұл дегеніміз x дегеніміз дб. дб тең 2. Енді дс-ны табуымыз керек. дс тең, дб тең 2-міз 3-тен 2 ғой. 2-ден азайтамыз 3-тен 2-ні. 1/3-тен 3 азайту 3-тен 2 тең 1/3-тен 1. дб мен дс кесінділерінің ұзындықтарын таптық. Жақсы балалар, осымен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Келесі сабақта кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.